Сонымен премьер-министр қызметіне кім лайық деген тақырып сақа саясаттанушылар арасында да әңгіменің өзегіне айналды. Олардың пікірлері саны алуан. Сөздерінше, қазіргі үкіметті басқарып отырған Әлихан Смайылов мықты есепші, бірақ дәл қазіргі сәтте бір теңгені сақтайтын емес, еселей алатын маман қажет. Дегенмен сарапшылар үйреншікті жүйе бойынша үкімет басына қазіргі орынбасарларының бірі келуі мүмкін екенін айтады. Бірақ олар бұл қызметке қазіргі кабинет құрамынан лайықты кандидат аз деп ашық айтуда. Мәселен, саясаттанушы Дос Көшім қазір министрлер кабинетін кризистік менеджер басқару керек дейді. Жақсылап іздесек, мұндай мамандар арамыздан табылатын көрінеді. Адам ауысуы әбден мүмкін. Яғни сайлаудан кейін біз екі жағында жаңартайын деп отырмыз, парламентті де жаңартамыз, атқарушы билікті де жаңартамыз деген бағытта ондай болуы мүмкін. Бірақ оны жаңарған деп айтуға болмайды, адам ауызы бармайды жаңарған деп. Ол сол адамдардың ішіндегі жаңа өзің айтпақшы, мүмкін орынбасары шығар, мүмкін сол жерде бұрын жұмыс істеген адам шығар, бәрі сол бұрынғы ескі Қазақстан адамдары қайтып келетін айдана. Осындай кездерде көбінесе кризисный менеджер деген болады. Кризисный менеджер деңгейіндегі маман керек та. Саясаттанушылар министрлердің аутсайдерлер тізімін жасақтап үлгерді. Қара тізімнің көшіне ғаламторында кінәраты бірінен кейін бірі шыққан цифрлық даму министрі Бағдат Мусинді қойып отыр. Екібастұз бен рейдерді тура мағынасында қатырып алған энергетика министрінде ахуалы нашар. Әскерде сарбаздарын қамытпен шығарып жүрген қорғаныс министрде жұмыстан кетуі мүмкін. Алдын ала қанша дайындығын пысықтаса да топан судың астында қалған төтенше жағдай Юрий Ильинге де үлкен сын болғалы тұр. Дегенмен бұл әзірге болжам ғана, кімнің қайда баратыны сайлаудан кейін белгілі болады.